Қайырлы кеш, ән сүйері көрермен сіздердің назарларыңызға тікелей эфирде жаныңыз жадырасын бағдарламасын ұсынып отырмыз. Сазды хабарымыз сырлы сұхбат, әуезді ән, керемет көңіл күй сыйлайды деген ойдамыз. Сіздер үшін әуезді әнін ала келген бүгінгі мейманымызға қояр сауал, тілек болса, WhatsApp әлеуметтік желідегі нөміріміз 8700-028-5869. Жанды жадыратар әуезді ән ұсынатын құрметті мейманымыз жас әнші, композитор Мейірбек Жанболатұлы. Мейірбек Жанболатұлы, бүгін жаны жадырасын студиясына қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Бәрі жақсы ма? Қош көрдік, рахмет. Көңіл күй жақсы. Жақсы. Енді қазір бізді тамашалап отырған телекөрермендерге, қалың көпшілікке әдемі рухани сазды кеш сыйлауға дайын боларсыз? Әрине, дайынбыз. Ассаламу алейкум, құрметті жайық жұртшылығы. Құрметті жаныңыз жадырасын көрермендері. Жандарыңыз жадырап отсын дейміз. Жақсы, керемет. Көптеген әндердің авторысыз және орындаушысыз. Жалпы осы бір ән әлемінде, осы бір шығармашылықта жүргеніңізге биыл қанша жыл? Қанша жылға жуықтады? Шығармашылықты енді 2007-те бастадым. Оған дейін жай домбырамен ән салып жүрген болатынмын. Сол 2007-те бастап ән жазуды, қағазға өлең шығаруды сол жылдан бастадым. Көбінесе қандай бағыттағы әндерді шырқау сіздің жаныңызға жақын? Жалпы қандай бағыт? Негізі лирикалық бағыт және жай әндер жаныма жақын. Жалпы алған білім ордаңыз? Алған білім ордам енді жалпы бала кезімде Восход жалпы орта білім беретін мектебінде оқыдым 9 жылдық. Одан кейін Жаханша Досмұхамбетов атындағы педагогикалық колледжде білім алып, одан Махамбет Өтемісов атындағы университетте жалғастырып, жоғары оқу орнын тәмамдадым. Жақсы, керемет. Ал бүгінгі таңда ән қоржында қанша ән бар? Қазір ән қоржында 3 ән бар. Жалпы өзімнің авторлық шығарған әндерім 50-ге жуық. Керемет. Енді хабарымызды көпке созбай, ең алдымен осы бір хабарымыздың шымылдығын сіздің орындауыңыздағы әдемі әсем әнмен ашып алсақ. Алғашқы жарық көрген әнім «Қызғанамын» деген әнім. Сөзде әнде өзім шығарған. Қабыл алыңыздар. Жақсы, мархабат. Қосып, көңілді қосып, сырласып, сырлы әңгіме айтуға. Жаныңа келіп, жүрегім еріп, қолыңнан ұстап, жүріп қайтуға. Кездесу үшін, жүздесу үшін, тілдесу үшін келемін саған. Ғашықтық сезім, махаббатым мен жылытып, сенің жаныңды байтуға. Мен сені жаным қызғанамын Жұлдыз күн аспан түнінде Жүрегім сен деп соғады Тұрса да менің кеудемде Тұрса да менің кеудемде Мен сені жаным қызғанамын Әдемі емес өзіңдей гүлден Есімнен кетпей, жаныңа жетпей Есімді алдау жанарың гүлген Қасыңа келіп, күлімді беріп Сүйкімдім сені сүйемін деген Сөзімді саптап, үйіме мақтап Өзіңнен басқан алмаймын мүлден
canım kızganamın Julduz gün aspan tündünde Jüregim sen dep soğadı Tursa da menin kevdemde Tursa da menin kevdemde Men seni canım kızganamın Julduz gün aspan tündünde Sen de soğadı Tursa da menin kevdemde Tursa da menin kevdemde Tursa da menin kevdemde Tursa da menin kevdemde Алгыс билдиремиз. Сизге арнап әлеуметтік желімізге хаттар түсіп жатыр екен. Кезек бере кетейік. Кеш жарық жаныңыз жадырасын бағдарламасының ұжымы. Бүгінгі кештің қонағы Мейірбек бауырымызға шығармашылық табыс тілеймін. Ол жас болса да өзінің өнерімен танылып келе жатырған әнші, сазгер қанатын талмасын биіктерден көріне бер. Иге тілекпен Бәйтерек ауданы Переметный ауылынан әріптес Әсет аған деп өзінің бір ақжарма тілегін білдіріп жатыр екен. Керемет. Я құрметті телекөрермендер, жаңадан қосылған телекөрермендер болса, естеріңізге сала кетеміз. Ақжайық телеарнасында тікелей эфирде жаның жадырасын бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастыруда. Бүгінгі мейманымызға қояр сауал, айтар тілек болса, байланыс нөмірімізге хат жолдасаңыздар болады. Ендеше әрмен қарай сұхбатымызды жалғастырсақ, жалпы енді көп әндердің сазымен қатар сөзінде өзіңіз жазады деп жатырмыз ғой. Осы бір бойыңыздағы талант, осы бір дарын кімнен дарыған қасиет? Енді кімнен дарыған дегенде, кімнен туылдым сол кісіден дарыған шығар деп ойлаймын. Отбасыда, яғни шығармашыл адамдар бар ғой. Әке-шешемнен дарыған. Әке-шешемнен дарыған. Анам домбыра тартады, әкем гитарада ойнайды. Сол кісілердің өнері маған да сіңген деп ойлаймын. Енді мінекей жастайынан, кішкентай кезінен бастап осы бір шығармашыл отбасыда өсіп келе жатырған жансыз. Түрлі мектеп кезіне түрлі байқауларға да қатысқан боларсыз, иә? Ең алғашқы байқау, еске алайықшы, қандай болып еді? Ең алғашқы байқауым ол Балдәурен байқауы. Ең алғашқы рет сол Балдәурен байқауына қатысқан болатынмын. Және ол байқауда Алатау деген әнді шырқаған болатынмын. Ол кезде неше жаста? 10 жаста болдым. 9 жаста болдым. Сахнаға шыққан кезде бір балалық, бір іштей қобалжу болған болар? Болды, иә, қобалжу болды. Мінекей, дәл сол сәттен бастап, қандай байқаулардың басы қасында көріндіңіз? Қандай жүлделер бар? Айтып өтейікші. Студенттік шақ. Бала кезімде сол Балдәуреннен басталды. Одан ары қарай Со әншілікке со Балдәуренде келдім де, содан биге қатысып кеттім. Керемет. Содан әлі би жана білеуі деген ағам бар. Сол терме айтып жүрген болатын. Мен биге қатысып жүрген кезде соған дауысына қызығып, өнеріне қызығып, мен де сол би біткеннен кейін, биге қатысып болғаннан кейін сол термеге келіп, сол терме жанры бойынша 18 жасыма дейін халықаралық байқауларға қатыстым. Со көпшілігі термеден конкурстардың барлығы. Жақсы, керемет. Со республикалық, халықаралық байқау. Осы бір байқаулардың ішінде өзіңіздің бір бағымды осы бір байқау ашты деген бір бар ма? Қайсын баса назарға алып айтар едіңіз? Бағымды ашты деп енді осы облыстың дүлділдеріне, дәстүрлі ән өнерінің жілігін шағып, майын ішкен майталмандарына, өнер майталмандарына танытқан осы Дельфий байқауы деп ойлаймын. Неге десеңіз, сол Дельфий байқауына қанша рет бала кезімнен қатысып жүрмін, термегеден сол кезде қанша рет ұтылсам да тауым қайтпай, қайта-қайта қатыса берген болатынмын. Және сол облыстық байқаудан 4 рет бас жүлдені алған болатынмын. Керемет, құтты болсын. Республикалық байқауға жолдама алып сол. Сол
байқаудың арқасында осы батыстың өнерінің тілдерінің көзіне түстім. Жақсы, керемет. Осы бір шығармашылық жолда жан жағынан өзіңізді бір дамытып келе жатырған жан екенсіз. Би әлемі деп қалдыңыз. Биге қанша жылдай қатыстыңыз? Биге енді 11 жасымнан 13 жасыма дейін қатысқан болуым керек. 2 жылдай қатыстым. 2 жыл қатыстым. Содан 15 жасымда колледж қабырғасына келгеннен кейін 4 жыл ол кезде мамандық ретінде алып шықтым. Биді қосымша мамандық ретінде хореограф деп. Жақсы. Сіз сонымен қатар тек қана бимен емес, әнмен ғана емес, театр әлеміне де жақынсыз, иә? Осы қазір бізді тамашалап отырған телекөрермендерге бір ақпар болсыншы. Осы бір театр саласына қызығушылық қалай бір пайда болды? Қандай театрда қазір көрініп жүрсіз? Айта өтсеңіз. Қазіргі таңда Бәйтерек ауданындағы Шыңсазды драма театры ашылған болатын ауданында. Сол Шыңсазды драма театрының алғашқы болып қойылып жатқан қойылымдарының оған дейін де негізі ашылмай тұрып та былай театр болды. Оның басы қасында Әлібей Жанабілі сол ағам. Қазір сол Байтерек ауданында бірге жұмыс атқарып жатырмыз. Дәстүрлі өнеріне сол кісі еліктеп келдім өнерге. Сол кісінің артынан Бәйтерек ауданына да бардым. Жақсы. Сол кісінің бір жағынан қолдауының арқасында сол актерлық шеберлігімізде ашылып жатыр қырымызда. Жақсы. Мінекей осы ретте тағы да бір тілек түскен екен. Кезек берейік. Қайырлы күн, құрметті Жаныңыз жадырасын бағдарламасы. Бүгін сіздерде арнайы қонақта отырған өнерлі азаматтардың бірі Ақсоғым ауылының ұланы Мейірбек Жанболатты көріп разы болып отырмыз. Өнері өрге жүзсін. Сегіз қырлы бір сырлы өздеріңдей өнерлі азаматтар барда қазақ өнерінің шырағы еш уақытта сөнбейтініне нық сенімдімін. Мейірбектің тек қана сазгерлік емес, актерлік өнеріне де қаншама рет тәнті болдық. Бәйтерек аудандық Шыңсазды драма театрының кірпішін қалаған шоқтығы биік жастардың бірі. Алла тек дәл осы адамды қасиетіңмен иманыңнан айырмасын, қанатың талмасын, тек қана алға, біз сенмен мақтанамыз. Игі тілек білдіруші Ақсоғым ауылының өнерпаздары Әлібей бауырын. Керемет. Кеш жарық Жаныңыз жадырасын бағдарламасы бүгінгі қонақтағы өнердегі балам Мейірбекке өнердегі жолына ақ жол тілеймін, қанатын талмасын, шығармашылық табыс тілеймін, Бәйтерек ауданынан өнердегі анаң дейді. Керемет. Осындай керемет ақжарма тілектерден кейін кезекті тағы да бір ән шашуға жолдасақ. Шығу тарихына тоқталып айтып өтсеңіз. Келесі орындайтын ән Махаббатым-ай деп аталады. Енді махаббатыңызға арналған ғой, иә? Махаббатыма арналған ән. Жақсы. Солай жаба салайын. Орындап берген жөн болар. Ал, кеттік. Махаббат.
Жамбулатулу алғыс білдіреміз. Яқын батты телекөрермен жадын жадрасын бағдарламасына өзді әнін ала келген Мейірбек Жамбулатулына қояр сауал айтар тілек болса байланыс нөміріміз жұмыс жасап тұр. Ендеше сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырса, жалпы ең алғаш шыққан туынды қандай еді? Осы бір қандайда бір туындыны шығарар кезде ойда бір қиялда жүретін болар, қанша уақыттай кетеді шамамен? Мен негізі ән шығарам деп ойлаған жоқпын, өзім композиторлық қырым бар екенін байқаған да жоқпын. Рэп тыңдап жүрдім, балаларға қызығып жүрдім, гитарада ойнау білген жоқпын. Осы колледж қабырғасына келген кезде, сол кезде бір бала гитара ойнап жатса, қасына толып, студенттер жиналып алады, соған қызығып гитараны үйреніп, содан басталды. Сол гитара қызығушылығым ашылғаннан бастап, композитор қырымда ашылды. Сұрақ қалай едім? Ең алғаш шыққан туынды. Ең алғаш шыққан туындым. Содан гитараны үйренгеннен кейін, дос балам студент кездегі группаласым, яғни, маған осындай ән шығарып барайықшы деп. Ұсыныс тұстаған болатын. Осын, содан бастап, ән шығару басталды. Өзіңізді бір жана қырыңызды сол кезде білдіңіз ғой. Сол бір досыңыздың, сол бір ғұрып баласыңыздың арқасында, я, бұлайша айтқанда. Осы бір ән шығару енді көп қаражатты, үлкен бір еңбекті талап ететін шығар, я? Жалпы, я, ән шығаруға көп қаражат кетеп. Оның, айтайын ба? Қанша кететін деймін ба? Жалпы ән шығару үшін ән шығарған адамының қатысы ешқандай не кетпейді. Бұлай аранжировка жасатқан кезде 200 000-300 000 деп кетеді. Сосын оны реклама жасау үшін тағы да кетеді. Клип түсіретін болсаң оған тағы кетеді. Жақсы, керемет. Тағы да тілектер түскен екен кезек бере кетейік. Сәлеметсіз бе, бүгінгі кеште бағдарламаға қатысып отырған Мейрамбек інімнің өнері өсе берсін, тек биіктерден көрейік. Бәйтерек ауданының мәдениет көтеруге ат салысып өнерімен көпке танылып жүрген інімізге тек қана сәттілік тілеймін. Игі тілекпен Атамекен ауылынан әріптес апаң арайлым өзінің ақжарма тілегін жаудырып жатыр екен. Кеш жарық, жаныңыз жадырасын жобасы, ұлымызға өнер жолында шығармашылық табыс тілейміз, алар ауысуларын көп болсын, біз саған сенеміз, біз сенмен мақтанамыз, сәттілік тілейміз, әкең Жамбулат, анаң Жұпар және бауырларын. Керемет тілек. Рахмет, мама, папа. Отбасынан түсіп жатырған, өте керемет тілектер түсіп жатыр екен. Аман болыңыздар. Кеш жарық жаның жадырасын бағдарламасы Мейірбек Жамбулатұлының шығармашылығына зор табыс тілеймін, өнері үстей берсін әріптестерінен дейді. Керемет.
Керемет ажырма тілектер түсіп жатыр. Енді мінекі өзіңіздің жаныңыздан домбыра аспабын көріп отырмыз. Тағы да қандай аспаптарда ойнайсыз? Тағы да шаң қобызда ойнаймын. Осын қыл қобызда өзімнің слухыммен ойнай беремін. Баян аспабында, осын фортепиано аспабында, гитара аспабында. Осын ұрмалы аспаптарда. Жақсы. Керемет. Осы бір қазіргі кезде біздің өңірден алайықшы, қандай әншілермен, тағы да басқа қандай бір сазгерлермен тікелей байланыстасыз? Кімнің өнерін қарап тұрасыз? Тікелей байланыста болғанда ондай ешкіммен байланыста емеспін негізі. Кімнің өнерін қарап тұрасыз деген сұраққа біздің батыстың Өзіммен шамалас, өзіммен құрдас бауырларымның өнерлерін қарап отырам. Қандай шығармашылығы қалай өсіп жатыр ма алға қарай. Сосын қазіргі хит болып жатқан әншілердің шығармашылығын бақылаймын. Жақсы, керемет. Ендеше сұхбатымызды көпке созбай, тағы да бір әуезді әннен тарту етсеңіз. Домбырамен. Қандай ән ұсынамыз? Домбыра мен күтіп-күтіп құлағы кетіп қалды. Қалың көпшілікке қандай ән ұсынамыз? Қалың көпшілікке жаңа әкем мен анам ақ тілегін жолдап жатыр екен. Анама арнап Аруна деген әнді тарту етейін. Керемет. Артық бала бар мана Мәз боларсың жарай қалсам шаруаңа Теңіздерді кешіп өтіп жетпей ме Жан ботасың сағынғанда аруана Теңіздерді кешіп өтіп жетпей ме Жан ботасың сағынғанда аруана Аруанасың мен ботаңмын жанана Сенсіз мені бақ жұлдызы Сенсіз менің айым туып онымнан Атым шауып бас бәйгені аламда Сенсіз менің айым туып алдымнан Атым шауып бас бәйгені Ботаңмын жанана Сенсіз менің бақ жұлдызым жанама Сенсіз менің айым туып оңымнан Атым шауып бас бәйгені Сенсіз менің айым туып алдымнан Атым шауып бас бәйгені аламдан
Жанболатулу алыс билдиребиз. Азыр отбасыңыз бизди карап, тамашалап отурган булар, я? Салем жолдоп койсоңуз болот, ошол сетти пайдалана отуруп. Сиздин әлеуметтік желімізге сізге арнап хаттар толастар емес келіп түскен кезек берейік тағы да. Кеш жарық сүйікті арнамыз Ақжайық сізге қонаққа келіп отырған өнердегі әріптесіміз, өмірдегі баламыз, жан-жақты сегіз қырлы бір сырлы өнерлі жігіт Мейірбек ауданымыздың жастарына үлгі боларлықтай жан. Өнері үстем болып, ауданымыздың мәдениетіне үлес қосып жүріп, биіктен көрін демекпіз. Еліміздің осындай жастары көп болсын. Біздің мақтанышымыз, тілек білдіруші жандар, Мичурин клуб басшысы, әріптесі, анасы Толқын Мүрсәлім қызы. Өзінің ақ жарма тілегін өзіңізге жолдап жатыр екен. Кеш жарық Ақжайық телеарнасы бүгінгі кештің қонағы Ғаділбек Жамбылұлының шәкірті Мейірбек Жанболат баламызға шығармашылық табыстар тілеймін. Қанатын талмасын, самғай бер, Ақболат ағанмын. Сен бір кездері Ақжайық музыка мектебінің түлегі болдың. Талай концерттерде домбыра мен терме айтып, вокалмен де ән айтатынсың. Жарайсың дейді. Өзінің ақ жарма тілектер таусылар емес. Кеш жарық жаныңыз жадырасын телестудиясы Мейірбек бауырыма сәттілік тілеймін. Үлкен сахналардан жетістіктерінді көрейік, тіл көзден аман бол, шығармашылықтарың көп болсын, игі тілек білдіруші жан, апан Миргүл. Рахмет, Миргүл апа. Керемет. Мейірбек, жетістіктерің көп болсын, талма, шаршама, ақ соғымнан шыққанды ұмытпа, дейді игі тілекпен Ермұқан. Өзінің ақ жарма тілектерін жолдап жатыр екен. Тағы да бір ауылдас апаңыз тілек жолдапты. Кезек берейік. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін көгілдір экранның ар жағынан өз ауылымыздың топырағына аунап өскен Мейірбек баламызды көріп қуанып отырмыз. Күні кеше алғаш домбырасын жетелеп, ақ соғым саз мектебіне келген кішкентай Мейірбектің ел алдында нағыз өнерлі әрі білгір маман болғанына өте қуаныштымыз. Әке қанымен, ана сүтімен дарыған өнерің сеніне шыңға жетелесін, айналайын. Деніңе саулық, жұмысына жеміс, шығармашылығына шалқар шабыт тілейміз. Аман жүр, игі тілекпен ауылдас апаң Меруерт Ахметова. Рахмет. Керемет. Өздерің керемет ақ жарма тілектерін өзіңізге арнап ауылдастарыңыз, жақын жуықтарыңыз білдіріп жатыр екен. Жақсы, ендеше осы бір шығармашылық жолда сізге бір бағыт бағдар көрсеткен, қолдау көрсеткен ұлағатты ұстаздарды айтпай кету орынсыз болар. Осы ретте сол жандарды айтайық. Шығармашылық жолда жаңа айтып жатыр. Ғаділбек Жамбылұлы деген менің термеден берген жетекшім, ұстазым. Сол кісіден домбыра ұстап үйреніп, осы күнге дейін әлі ұстап жүрік. Сол кісінің арқасында осы өнерге келдік. Одан кейін Арстанова Алмагүл деген апам бар, менің анамның қалайтын ба, коллектив, әріптес, досы. Сол кісі біздің ауылдық клубтың, Ақсоғым ауылындағы директоры. Сол кісінің арқасында осы балдәуренге түрлі балалардың байқауына қатыстырып, неше түрлі шараларға қатыстырып, шыңдаған, қайраған кісілер. Ұстаздарым барлығында ұстазым деп айтуға болады. Одан кейін осы колледж қабырғасындағы ұстаздарым бар. Колледж қабырғасында ұстаздарым көп болды. Толып тұр енді оны. Дей берсен тізбек көп, ия? Керемет. Жалпы Мейірбек Жанболатұлы осы бір қандай да бір туындыны шығарар кезде ең алдымен сөзіне мән бересіз бе қатты? Не болмаса әуеннің бір ырғағына ма? Шығарған кезде әуеніне де сөзіне де мән берем. Әуен мен сөз әншінің қос қанаты сияқты. Сөзі әлсіздеу болса, әннің шарықтауы, биікке ұшуы оның екі талай. Сол себепті сөзіне де әніне де көп мән берем. Жақсы.
Тағы да сізге арнаған хаттар толастар емес. Кезек бере кетейік. Мербек Жанболат ұлының өнері үстей берсін. Колледждің алдыңғы қатарлы шәкірті болды. Би ансамблінің белді мүшесі. Терме өнермен колледжге келгеннен айналысты. Бір сөзбен айтқанда 8 қырлы, бір сырлы студент болды. Енді сазгерлік қырын естіп риза болып отырмын. Өнерің өрге жүрсін. Балам, шәкірттім, сіздерде шәкірттерімізбен мақтанамыз. Аман жүр. Ұстаздарының бірі Роза Әжімұратқызы дейді. Керемет. Роза Әжімұратқызы. Ұстазыңыз өзіңізге арнамақ жарма тілегін жеткізіп жатыр екен. Сәлеметсіз бе, керемет орындайды. Мербек Жанболатқа сәттілік тілейміз. Қай жастағы әнші дейді. Мербек досым, жарайсың, осылай халықтың ақ батасын алып жүре бер. Серікбол достынан ақ тілек. Керемет, енді мінекей, қай жастағы әнші деп жатыр. Жаңадан қосылған телекөрермендерге тағы да бір белгілі ақпар болсын. Осындай талантты, дарынды жас қай жақтың тумасы екен, тағы да бір айта өтейік. Батыс Қазақстан облысы Теректі ауданы, оның ішінде Ақсоғым ауылында дүниеге келген жас өнерпаз ұлдарыңыз боламын. Жасымды айтпай-ақ қояйын деп. Жасырын болсын деймін бе? Құпия сақтайсыз ба? Жоқ, құпия сақтайтын ештеңе жоқ. Жасым 23-те. Бұйырса 23-ке толамын. Болса, иә. Жақсы. Қаңтардың 19 күні. Жақсы, ендеше тағы да көпке сөзбай, кезекті бір әнші шығуға берсек. Қандай ән? Келесі әніміз Ай көркем деген ән. Шығу тарихы оның енді ол да бір кісіге арналған ән негізі. Бірақ оның... Яғни бана шырқаған сіздің махаббатым мен осы бір Ай көркемнің қандай да бір тұспа-тұсы бар ғой. Иә? Әлде қалай? Жоқ, каждый басқа кісілерге арналған. Әр әннің өз кейіпкері бар деймін ба? Жақсы. Сол. Бірақ бұл әннің тексті, бұрын шығарылған текст. Сол әнді орындап берейін. Жақсы, мархабат. Қысқасы. Қарапайым аңқылдап, жарқын дауыс қарсы алатын жарқылдап, ашық мінез дархан көңіл пейіл ай. Жақсы көрем дәл осындай қалпыңда. Айдай көркем, ай көркем, ақыл көргің сай көркем, тамсандырған талайын, пай-пай көркем, пай көркем, өзің барда жанымда. Өзіңе, сен дегенде өрілер сөз түзілі, көз ала алмай бір өзіңе қарайман. Көз тоймайтын әпәдем ау жүзіңе. Айдай көркем, ай көркем, ақыл көргің сай көркем, тамсандырған талайын, пай-пай көркем, пай көркем, өзің барда жанымда. Ай көркем, ай көркем.
Жээнбек Жанболатұлы алғыс білдіреміз. Енді эфир уақыты да таяп қалды. Осы орайда соңғы сауалдарымды қоя кетейін. Енді осы бір шырқап жатырған әндеріңізге, өзіңіздің туындыларыңызға алдағы уақытта бейнебаян түсіру ойда жоспарда бар ма? Бейнебаян түсіру жоспарда бар. Жаңа екінші айтқан әнім Махаббатым ай деген әнге осы соңғы шығып жатырған ән. Ол ешқандай эфирде шырқалған жоқ. Біздің арнада, біздің бағдарламада сол кесіліп жатыр деп айтуға болады. Бұйырса, сол әнге клип түсіретін боламын. Тағы да осы бір жаңа жылға қойған қандай бір жоспарларыңыз, айқын мақсаттарыңыз бар? Жаңа жылға қойған енді үлкен концерттер қою. Енді Атамекен біздегі ең үлкен концерт залы бар. Сол үлкен залда концерт берсем деген арманым. Біреулерге арман болмаса да мен үшін әзірге арман болып тұр. Қолдау білдірсе адамдар жоғарыда отқан деп. Керемет кеш ұсынуға дайынсыз ғой. Керемет кеш ұсынуға дайынмын. Алдағы уақытта енді тағы да қандай тақырыптағы әндерді шығару ойда бар? Бір көкейде жүрген болар. Тақырып жетеді негізі. Шығарам деген кісіге. Қазір бір ойда жүрген әндер бар болар. Қандай бағыттағы? Ойда жүрген. Енді әзірге көп әндерді көп шығарып қойғасын ба? Пока шығармашылық тоқтап тұр. Сол шығарып қойған әндерді жарыққа шығару мақсат сол әзірге. Жақсы. Енді мінекей өнер әлемінде, шығармашылық әлемінде жүрсіз деп жатырмыз ғой. Дегенмен де осы бір өнер жолы болмаса, қандай бағытқа бет бұрар едіңіз? Тағы да біз сізді қандай бір қырларыңыздан көре алатын едік? Біз білмейтін қандай бір қырларыңыз бар? Бұған дейін енді бала кезімде арманым боксшы болу болатын. Одан бөлек сосын футбол ойнағанды жақсы көремін. Мүмкін сол боксшы немесе футболшы болатын шығармын деп ойладым. Жақсы. Спорт жағына кететін шығармын. Яғни спортшы дейсіз ғой. Жақсы. Осы бір өмір жолындағы, өнер жолындағы ұстанатын бір қағида бар ма? Басты қағидаңыз қандай болса? Басты қағидамыз енді ешкімнің ала жібін ақтамай, ешкімге кек сақтамай, өзіңнің еңбегіңмен, өзіңнің қойған мақсатыңа, арманыңа еңбекпен жету. Жақсы, керемет. Енді мінеке жаңа жылға жаңа қадамдармен аяқ басып жатыр екенсіз. Жоспарларыңызбен бөлісіп жатырсыз ғой. Ал өткен жыл сіздің шығармашылық әлеміңіз үшін несімен бір ерекше болып еді? Енді өткен жыл шығармашылығыма ең алғашқы рет наурызда Алматы қаласында Жұлдыз ТВ деген каналда наурызға қатысты концертті бағдарламада сьемкаға түскен болатынбыз. Сол жаңалық әзірге сол қызғанамын әнімен. Одан кейін Айгөркем деген әнім шықты. Сол 2022 сол әндерім, еңбегім сол. Абылай. Одан да көп жұмыс жасайтын негізі қауқарым жетпей қалды. Жетеді, иә. Қауқарым жетеді. Бірақ уақыт жағынан дейсіз ғой. Жақсы, Мейірбек Жанболатұлы, сізге алғыс білдіреміз. Бүгін уақыт бөліп, жаның жадырасын бағдарламасына келіп, әуезді ән ұсынғаныңыз үшін алғыс. Келер жыл осы жаңа жыл тек қана жақсылығымен келсін, шығармашылық шабыт тілейміз. Сіздерге де сол. Жаның жадырасын бағдарламасы енді рейтингі көтеріле берсін деген келеді. Рахмет. Жақсы. Құрметті телекөрермен, Ақжайық телеарнасын қосып, бейсенбінің мерекелі кешінде жанды жадыратар сазды бағдарламамызбен бірге болғандарыңыз үшін алғыс. Ән құдіретімен бізбен бірге жаныңыз әркез жадырасын деген тілекпен бүгінгі хабарды тәмамдаймыз. Келесі эфирге дейін дидарласқанша аман сау болайық.